Жақында маған бір кездесуде бір кісі сұрақ қойды. Аға, қалауылымды неге жаппайсыздар? Қалауылымды неге жаппайсыздар? Мен айттым, қалауылымның өміршең болуында әр қайсымыздың үлесіміз бар. Қалай біздің үлесіміз бар? Біз оны қаламаймыз дейді. Жоқ. Қалай үлесіміз бар? Біріншіден, бүкіл телевидениенің жүйесі рейтингке байланған. Оны мен өзгерте алмаймын. Заңымыз сондай, қажеттілік сондай. Бүкіл масс-медиа саласындағы заңдылық сондай. Рейтингке байланған. Рейтингке байланғаннан кейін олар жарнама тартады, қаржы бөлінеді, сөйтіп өздерінің ғұмырын кешеді. Мәселен, біз асларына рейтингке байланбағанбыз, сондықтан бізге ешкім кеп үлкен жарнама, үлкен қаржы қаражат құймайды. Өз күнімізді тышқаншылап көріп жүрміз. Ал үлкен телеарналар, олар рейтингке байланған, рейтингке байланғандықтан сол жүйенің негізінде басқа адамдар келіп қаржы құяды. Ал енді рейтинг неден пайда болады? Қанша адам соны көрді, содан кеп шығады. Егер біз адам ретінде, жеке тұлға ретінде, мысалы сол бағдарламаны көрмей қойсақ, кім кінәлі? Мысалға қазір Қазақстанда ренжиміз, ойбай мына өнер жұлдыздары, әншілер атақты болып кетті. Солар 4 миллион, 3 миллион, 2 миллион адам тіркелген. Бұл не сұмдық? Дәрігерге ешкім тіркелмейді, ғалымға ешкім тіркелмейді, зиялы қауымға ешкім, жазушыға, ақынға ешкім тіркелмейді, сахна жұлдыздарына, әншілерге тіркеледі. Кім соған тіркеліп жатқан? Мен сол алдымда кездесуде отқан жастардан сұрадым. Мысалға Бәленше деген әйел бар, әнші жұлдыз. Аты шыққан. Сол Бәленше деген әйелге сіз тіркелдіңіз ба? Кәне қолдарыңызды көтерші десем, залдың 95% қол көтеріп тіркелген. Сонда мен айтам, сіз сол подписация деген бір кнопканы басу менен сол адамдарға миллиондаған адамдардың тіркелуіне үлес қосып тұрсыз. Сіз ойлайсыз, ой, ода тұрған не бар, мен бір тіркеле салайыншы, подписация деп бастыңыз, подписацияға тіркелдіңіз. Тура сіз құсап, 3, 4, 5 миллион адам подписация болып тіркелді. Шынтуайтында оны қаламайды, Шынтуайтында оны үлгі көрмеу мүмкін, Шынтуайтында ол адамды жақсы көрмейді, бірақ оған тіркеліп қойғанда. Сол тіркеліп қойғанның себебінен ол адам 3 миллион, 4 миллион өзінің тіркелушісі болғандықтан рейтинг болсын, бір жерден заказ тапсырма алса да, өкіметтің алдында да күшейіп сөйлейді. Мені менің 3 миллион подписчигім бар, сен неге менімен санаспайсың дейді. Сөйтіп ол заказ алады, сөйтіп ол жұмыс жасайды, сөйтіп қоғамда ол телеарналарда, басқа жерде ол оның жұмыстары көрініп тұрады. Сөйтеді де, біз оған ренжиміз. Ана адамға неге заказ береді, ол адам неге ана бағдарламаны түсіреді, ол адамның ана бағдарлама неге жабылмайды дейміз. Соның ар жағында сол бағдарламаның жүргізушісіне, сол бағдарламаны тапсырыс алып жасап жатқан адамға біздің подписация деп тіркелуіміз мәселені шешіп тұрды. Егер біз соған тіркелмесе, немесе үйде отырғанда сол айтулы қажет емес бағдарлама жүріп жатқанда басқа жаққа бұрып жіберетін болсақ, оның рейтингі түсет. Рейтингі түскен нәрсені ар жағындағы телеарна да, өкіметке де ешкімге керек емес, оны жауып тастайды. Бұның жабудың ең үлкен жолы сол, оны қанша есіктерді ұрғанмен, қанша министрді қысқанменен, ол өз заңдылығынан асып кете алмайды ешқайда. Менің инстаграмымда 1 миллион 300 мың адам тіркелушім бар. Яғни осы айтып жатқан сөздерімізді бір-бірімізге жасап жатқан тәлім трендіміз бас, басқа да жұмыстарымызға қажеттілік болғандықтан 1 миллион 300 мың адам тіркелді. Шынында сіздер маған тіркелмесеңіздер, мен ешкім емеспін. Менің осы айтып жатқан сөзімді мен алаштың баласына, қазаққа жеткізе алмаймын. Сіздер қолдағандықтан, сіздердің қолдауларыңыздың арқасында мен күн сайын эфирға шығып, менің жұмыстарым өміршең болып тұр. Тәлім беретін адамда да сондай, тәрбиені бұзатын адамда да сондай. Тәрбиені бұзатын адамға да тіркеліп, соны көріп, парақшалап, лайк басып отырсаңыз, ол да өміршең бола береді. Немесе тәлім беретін адамды да сіз қолдап жүрсеңіз, ол да өміршең болады. Сондықтан мына коронавирусқа қатысты айтып жатқан нәрсем, Алла Тағала неге бізге осындай сынақ берді? Неге баршамызды үйге тығып қойды? Неге біз өкіметтердің барлығы, бүкіл мемлекеттер, жауапты адамдардың бәрі ойбай тығыл деп жатыр? Неге Алладан осындай үкім кеп қалды? Неге біздің өмірімізге таршылық кеп қалды? Шынында да біз Алла Тағаланың алдында құнымыз түсті. Алла Тағаланың алдында дәрежеміз түсті. Өйткені біз өзіміз айтып жатырмыз, қазір тәрбие кетіп қалды деп жатырмыз. Өзіміз, сіздер халық, ағайын, туысқандар, сіздер маған күніне 4000, 5000 хат жазған кезде, сіздердің әңгімелеріңізге қарап, мен шынында да біздің азғындыққа ұшырағанымызға мен көзім жетіп жатыр. Себебі мына жерде менде қазірде бір
5000 хат кеп тур. Ох, мен сиздерден ыңгайсызданам кийде. Барлык суракты окууга мүмкүнчүлүгүм жок. Ал 5000 сурактын 4500 4800 сурагы булай карасаң сол төңүрөктө проблеманы чечетин адамдын жоктугунан болуп тур. Егер осы сұрақ қойып жатқан отбасылардың төңірегінде бір ізгі ата болатын болса, аға болатын болса, бауыр болатын болса, ұстаз болатын болса, жанашыр тұлғалы еркек болатын болса, кеңпейіл әйел болатын болса, осы сұрақтардың көбі мына жерге көтерілмесе, осыны еріккеннен қойып жатқан жоқ елдер. Яғни бізде рухани жағдай түсті. Экрандарымыз елді тәрбиелеп жатқан жоқ. Әлеуметтік желідегі жамандықтардың барлығы үстемдік алды. Бұл тек қана бір Қазақстанның ахуалы емес, әлемде сондай. Өзбекстанда да осы проблема, Қырғызстанда да осы проблема, Татарстанда да осы проблема. Яғни интернет келді, жақсылығымызға өз өте аз ғана пайдаланамыз да, көбінде парақтап, жанымызды кірлетіп, елдің қаңсығын таңсық қып, бойымызға мусор жинауменен айналысып отырмыз. Көзіміздің нұрын кетіріп, көкірегіміздің сәулесін кетіріп, сол нәрселер менен әлеуметтік желіде шаршап отырмыз. Яғни бұның артында не айтпақшымын? Міне мына коронавирустың қашан бітетіні белгісіз ағайындар. Әлем бойынша қашан бітетіні белгісіз. Тіптен мына ағылшындар күзге дейін бүкіл сабақты тоқтатып тастады. Америкалықтардың әлі ауырған адамдарының мына спишке дейді ғой, шыңы жарқ шырқ еткен санының әлі шыңы келген жоқ. Қазақстанда да әлі ауырған адамдардың шыңына шыққан жоқпыз. Әлі бұл шыңына қашан шығатынын, одан төмен қарай қашан құлдилатынымызды білмеймін. Бұны ешбір өкімет, ешбір мемлекет, ешбір дәрігер шеше алмайды, егер Алладан туралап келген бір ауыр сынақ болатын болса. Осы сынақ боп өтсе екен, бізге азап боп кеп қалмай. Бұл сынақ боп бітсе екен, ары қарай азапқа айналып кетпейді.